25 мен 30 сәуір аралығында Стамбул қаласында хор музыкасы бойынша көкжиекті кеңейту тақырыбында дүниежүзілік симпозиум өтеді. Түркия Республикасы мәдениет және туризм министрлігі ұйымдастыратын симпозиум Стамбулдағы Бейоғлы ауданының тарихи орнында әсіресе Ататүрік мәдени орталығында әлемнің ең үздік хор ұжымдары мен тәжірибелі мамандардың басын қосады. Конгресс туризмде көп жылдық тәжірибесі бар Стамбул Бейоғлының көрнекті жерлері 5 континенттегі 28 түрлі елден ден астам баяндамашы, 1000-нан астам суретші және 2000-нан астам қатысушы келіп, олар ортақ жобаларды жүзеге асырудың жолдарын қарастырады. Симпозиум бағдарламасында хор музыкасының әртүрлі стильдері мен дәстүрлері ұсынылған. Түркиядан және шетелден келген әртістерге арналған бірқатар концерттер, көрмелер, шеберлік сабақтарынан тұратын іс-шаралар мәдениеттер мен өркениеттерді біріктіруге ықпал етеді. Симпозиумға Түркиядан 30-дан астам хор және шетелден арнайы шақырылған 11 хор қатысады. Түрік және шетелдік хор ұжымдары Бейоғлудың Галат Мевлеви үйі, Әулие Антуан шіркеуі және Гранд Пьера сияқты көрікті тарихи орындарында әр кеш сайын 40-тан астам қойылым көрсетеді.